Сәлем достар, менің каналыма подписаться етуді ұмытпаңыздар. Бүгін осындай шаблонның сборкасын жасайтын боламыз және растяжканың сборкасын жасайтын боламыз. Алдыңғы видеода осыны электрондық форматта сіздермен жасаған болатынбыз. Ал бүгін соның сборкасын жасайтын боламыз, өйткені ана жолғы электрондық форматта жасаған шаблонды қалай болып шыққанын көрсетем. Міне мен қағазымды шығарып алдым, фотобумагаға, обязательно фотобумага, двухсторонняя глянцевая немесе односторонняя глянцевая алсаңыздар болады. Міне осылай шығарып алдым. Қағазымның қалыңдығы менде мынау видеода 200 граммдық қағаз. Және де двухсторонняя глянцевая. Бұндай бомбоньерка шаблон жасауға односторонняя глянцевая қағаз да келе береді. Міне. Енді қазір бұны барлығын қиып алатын боламыз. Алдыңғы видеода қандай қағаз екенін сұраған болатынсыздар. Қазір көрсетем, Хартвей қағазы ең күшті қағаз деп мен ойымша. Міне, любой фотобумаганы алсаңыздар болады. Менде дабл сайт глосси, дабл сайт деген двухсторонняя глянцевая. Сингл сайт деп тұрса, онда бірсторонняя глянцевая. Міне менде А4 50 қағаз 200 грамм деп тұр. Және де менің каналымда құрал жабдықты қалай таңдау жайында видео бар, обязательно қарасаңыздар болады. Енді қазір шаблонның сборкасына кірісейік. Міне менде барлығы линиялары көрініп тұр, сол линиялар бойынша барлығын қиып шығасыздар. Міне осындай шаблон ұқсастары болатын болса, бір-бірінің үстіне қойып қисаңыздар болады. Міне мен енді қазір растяжкамды қиып жатырмын. Линиялары барлығы көрініп тұр. Сол линиялары бойынша қиып шығасыздар жай ғана. Міне қиып қойдым уже. Растяжка ең оңай. Енді қазір міне синий трактордың міне линиясы барлығы көрініп тұр. Сол линия бойынша барлығын қазір қиып шығатын боламын. Міне мен барлығын линиялар бойынша қиып шықтым. Енді қазір беговка жасайтын боламын. Беговканы канцелярский ножпен жасаймын. Ақырын басам, өйткені қатты бассам уже кесіліп кетеді. Беговканы не үшін жасаймыз? Өйткені біздің қағазымыз жақсы майысу үшін және формасы тұру үшін. Барлығына қазір беговка жасаймын. Одан кейін жасап болғаннан кейін мен барлығын майыстырып шығатын боламын. Тек қана растяжкаға беговка жасалынбайды. Міне жаңағы пирамидамды майыстырып алдым. Енді оған қазір двухсторонний скотч немесе клеймен жақсаңыздар да болады. Двухсторонний скотчпен қатты ұстап тұрады. Клей иногда ашылып кетуі мүмкін. Сол үшін двухсторонний тонкий скотчты алсаңыздар болады. Міне осы жабыстырам. Енді қазір астын сборкасын көрсететін боламыз. Сборкасы өте оңай. Бүйтіп бір шетін кигізесіз, екі шетін осы түре саласыз да, төртінші шетін былай кигізе саласыз. Міне біздің енді пирамида бомбоньерочкамыз дайын. Қазір мына жаққа кішкене клейін жағам, өйткені біздің жаңағы синий тракторымызды жабыстыру керек қой. Сол синий тракторымызды жабыстыратын боламыз. Бұл шаблонды электрондық форматта қалай жасадым, сол жайында менде видео бар, обязательно қараңыздар. Міне енді біздің бомбоньеркачкамыз пирамида толықтай дайын. Міне екінші бомбоньеркамызды уже сборкасын жасап қойдым. Қазір үшінші бомбоньеркасын сборкасын көрсетем, екеуі бірдей жасалады. Міне барлығы майыстырып шықтым. Шетіне клей немесе двухсторонний скотчты жабыстырасыздар. Осылай жабыса қалады. Енді астын түсірдім. Екі шетін былай кигізем. И төртінші бетін былай кигізе саламын. Міне өте оңай. Видеоны дұрыстап қарасаңыздар, барлығы түсінікті. Енді қазір бізге дыроколмен тесіп алу керек төбесін. Міне дыроколды ішіне кіргіземіз и былай тесе саласыз. Өте оңай жасалу жолы. Міне екіншісіне де тесіп аламын. И растяжкаларымызды да тесіп шығатын боламыз қазір. Барлығын бірге қойып тесіп жатырмын. Бір деп емес, чтобы тесіктері бірдей болсын деп. Обязательно дұрыстап қараңыздар дырокол, чтобы сіздің қағазыңызды полностью охватил. Міне тесіп шықтым. Тесіктері барлығы бірдей, ровный. Енді қазір ленточкамен өткізетін боламыз. Бомбоньеркаға примерно 23-25 сантиметр лентаны кесіп аламын. Енді былай өткізіп, жай ғана бантик ретінде байлай саламын.
Міне растяжкамды өткізіп жатырмын. Лентасын артқы жағынан немесе осылай алдынан өткізсеңіз болады. Алдынан өткізсеңіз лентаны артқы жағына үлкен лента жағын жібересіз, және де алды осылай әдемі көрініп тұратын болады. Барлығын сөйтіп өткізіп шығамын. Алдынан бірінші жіберемін, осылай. Артқы жағынан өткіземін. Өте оңай. Міне біздің растяжкамыз дайын, жасалу жолы өте оңай және электрондық форматта сіздер мен сияқты қалаған растяжкаңызды жасай аласыздар. Егер де бірінші видеоны көрсеңіздер және де менің каналымда басқа да көптеген обучающий видеолар бар, соны қарасаңыздар, сіздер де осындай әдемі шаблонды жасап үйрене аласыздар. Синий тракторға ұсыныс көп болды, сол үшін синий тракторды мен сіздерге жасап көрсеттім. Достар, егер де менің видеом, каналым ұнаса, менің каналыма подписация етуді ұмытпаңыз. Өйткені алда әлі басқа да форматта күшті видеолар шығады. Сол үшін менің каналыма подписация етуді ұмытпаңыз. Өйткені менде бесплатный телеграм-канал бар, менің ютубтың подписчиктарына арналған. Сол жерден осы шаблонды электрондық форматта өзіңізге жүктеп ала аласыз. Міне жаңа электрондық форматта жасаған шаблондарымыздың сборкасын көрсеттім. Көрдіңіздер ме, PicsArt арқылы әдемі шаблондарды жасауға болады. Егер де мен жасай алсам, сіздер де жасай аласыздар. Менің видеомды қарағандарыңызға рахмет. Алда күшті шаблондар жасайтын боламыз.